Жастық шағында аяқбас дертке шалдыққан жазушы Зинел Ғаби Иманбаев шығармашылықтан еш қол үзбеген. Ауыр дертке шалдықса да қолынан қаламын тастамай 17 кітапты жарыққа шығарады. Жазушы көбіне ауыл өмірі және қарапайым еңбек адамдары жайлы қалам тербеген. Әңгімелері мектеп оқулықтарына да енген. Қиындықтың бәрін жеңіп, бір 10 шақты жыл белінен бас алмай қалған кезі ол жас кезінде. Сол кезде анамыз күтіп, бағы бір жағынан баласын дүниеге келіп, бір жағынан колхоздың жұмысы, бір жағынан келінді-кетінді қонақ, мал, жан деген сияқты. Сол бейнеттің бәрін көтеріп, әкемізді осылай талпындырып, жазушы болам десең, жаңағыдай талпын, қалып қойма, бар Алматыға шақырып атса слетқа, деп солай қанаттандырып, сол жазғанын оқып, алғашқы жазғанның сыншысы деуге болады. Әдеби сыншы ретінде әкеміз, анамыз мына жерін кішкене дұрыс келмей тұрған сияқты, былай өзгерсең қайтеді деп, өзі де жазушы болып кеткен сияқты. Ең алғашқы кітабын жазған кезде, бір қалың кітап жазып, өзіне ұнамай, пешке жағып жерген екен. Сонда анамыз іші күйіп кетіпті, мынау не деген сұмдық, 10 жыл жазған дүниені бір күн бір секундта отқа жағып лап етіп жанып кеткенде шын күйді деп айтып отыратын. Қаламгер өз заманында қиылы кезеңдердің куәгері болды. Шығармаларына тылдағы ауыртпалықты да қосып жазған. Туған жерінің тамаша табиғаты мен ауыл адамдарының тыныс тіршілігін де ұмытпай әңгімелерінде шынайы суреттеген. Зинел Ғаби Иманбаев жас кезінен сондай қиындықты көрді. Оның жастығын шағына мынау аштық жылы 32-ші жылы, 37-ші жылғы репрессия, 41-ші 45-ші жылы соғыс сол дәл келіп, сол оқи алмай қалды. Оқи алмай қалса да сол кісі қолына қаламын алып, халқына қызмет қылып, міне 17 кітап шығарып отыр. Зинел Ғаби Иманбаевты біз онша қастерлей алмай отырмыз әлі кішкене. Кемістік осы жерімізде бар. Ол кісінің оқымаса да, тоқымаса да өмірден үйренген, өмірден оқыған, өмірден көрген ол кісінің әрбір шығармасы шынайылығыменен. Сол оқырман қауымға жақын. Бүгінде Зинел Ғаби Иманбаевтың қыздары да әке жолын қуып, оқырман қауымға өз шығармаларын ұсынып жүр. Жақсының аты өшпейді, ақынның қаты өшпейді. Мінекей әкеміз біздің өмір бойы өзі бар ғұмырын шығармашылыққа сарп етті. Әкемнің ең бір ерлігі сонау Алматыдан алыс Ортакөл ауылында отырып, жыл сайын бір кітапша шығарғанның өзі үлкен ерлік. Өйткені ол кезде қазіргідай интернет жоқ, бәрін қолдан жазады. Сол қолмен жазған жазбаларын сонау Алматыға почтамен жіберіп, сол кітап боп шыққанда біз бәріміз қатты қуанатын едік. Іс-шара соңында қатысушылар жазушының өмірі мен шығармашылығы туралы әзірленген қарымы кейін қаламгер атты көрмені тамашалады. Дариға Қуаныш, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.